Көкшетауда аймақтық жас скилс байқау өтті. Сайысқа 9 номинация бойынша 100-ге тарта оқушы қатысты. Кәсіби шеберлік байқауы осымен 3-ші жыл қатарынан ұйымдастырылды. Ал 100-ден жүйрік атанғандарға жергілікті жоғары оқу орындарына жеңілдетілген бағамен оқу сертификатын табыстады. Бизнеске арналған IT-шешімдер Әбілмансұр сатып алды, дәл осы номинация бойынша бағын сынады. Тың жоба әзірлегенін айтады. Саладағы қордаланған мәселелердің шешу тетіктері көрсетілген. Бірінші кезекте бұл бизнесті автоматтандыру, сол арқылы уақытты тиімдету және де қаражатты үнемдеу. Бұндай жобаларды өзім сайыстан бөлек қызыққан кезде шығармашылық тұрғыдан өзім жасап, үлкен жетістіктерге жетудем. Жоба ретінде қорғап жасаса да, өзіне кәсіп ретінде бизнестегі кәсіпкерлерге сатса да үлкен үлесі зор. Оқушылар мобильді робототехника, графикалық дизайн, компьютерлік модельдеу сияқты бірнеше бағытта біліктіліктерін сынады. Биотехнология мен химиялық талдаулар жүргізді. Сондай-ақ қолөнерде назардан тыс қалмады. Балалар ағаштан түйін түйіп, түрлі бұйымдар жасады. Мен үш жыл бойы қатысып жүргенмін ағаш өнеріне. Жас кезімде мен екінші рет қатысам. Астау, осындай тақтайлар істейміз біз. Сондай-ақ ондай үлкен жұмыстар емес, орташа. Қатысушылар көбінесе практикалық тұрғыда жұмыс жасады. Олардың еңбегін арнайы шақыртылған 28 сарапшы бағалады. Балалар өте алғыр. Біз өскелең ұрпаққа жаңаша бағыт беріп жатырмыз. Сондықтан да біз қорықпауымыз керек. Балалар осындай сайысқа келу керек, көру керек, көзбен көргенде ғана олар жұмыс жасай алады деп ойлаймын. Биыл біз оқу орындармен, университеттермен және колледждермен ынтымақтастамыз. Олар шақыру қағаздарын ұсынады және жеңілдікті бағалар, оқу сертификаттары, сондай-ақ жеңімпаздарымызға үшін бағалы сыйлықтар сыйлайды. Оқушылар білім ордаларындағы оқу бағдарламасымен арнайы ұйымдастырылған көрмеден танысты. Бұл олардың болашақ мамандықты таңдауға септігін тигізері анық. Абзал Балтабаев, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 кезет.